Хей, бар жақта сәлем! Сіздермен бірге Джонстер. Бүгінгі видеода біз жаңа Майнкрафттың үшінші бөлімін түсіретін боламыз. Ендеше видеоға кеттік. Иә, достар, уже видео басталмай тұрып, міне, алмаздар таптық. Өткен видеоға, достар, алмаз тапқан видеома «Переводчик скинмен қолдандың» депті. Достар, мен ешқандай переводчик скин қолданбаймын, ораза айы ғой, өтірік айтпаймын ғой. Міне, таза алмаз таптым, мына алмаздар, достар, таза. Сіздер сенбейсіздер маған, достар. Таза ғой, достар, жаңа Майнкрафт, жаңа выживание деген ат беріп тұр ғой, достар. Неге түсінбейсіздер, достар? Бұл ешқандай творческий қолданбаған таза выживание, достар. Егер сіздерге сенсеңіздер, лайк басып кетіңіздер, сенбесеңіздер, енді тағы да лайк басып кетіңіздер. Тоқтай тұр, мынау не? Вау, достар, золото, базар жоқ, золотоны да алып алайық. Ендеше, достар, мен басқа жақтарға да зерттеп келейін, кеттім. Міне, достар, мен мына жақта жүрмін, құрсын, мына жерге зерттейін деп жатырмын осы жақтарды. Су мен қаным ішті. Че это? Ё-моё, алмаз, достар, прикиньте. Уже қанша мен, достар, бүгінгі видеода мен жолым қатты болып жатыр, өйткені ойбай, алмаздар не істеп жатыр, достар, базар жоқ, мына алмаздарды алып аламын мен. Иә, достар, короче ше, енді басқа жақтарды, мына редстоундарды да алып алайын, бұл да бізге керек болады, редстоундарды, достар. Иә, қазір алып алайын мына редстоундарды. Бүгінгі видео қысқа болса, айып етпеңіздер, сондай болып қалды, бірақ келесі видео ұзақ болады, достар. Міне, достар, мен мынандай сундук тауып алдым, давай ішін қарай жіберейік. Вау, достар, золотое яблоко и железо, и мынау тыкваның тұқымы. Базар нет, рельстер де берді, базар жоқ, достар. Маған ұнады бұл Майнкрафт. Мынаны алып алайын. Ой, мына рельс сыймай жатыр, достар. Бізге керек заттар, бізге не керек емес, достар? Семена керек емес. Мына сундукты алсаң, лава, достар. Ендеше мен үйіме кеттім, достар. Міне, достар, мынау менің шахтам. Шахтамды өстіп әдемілеп жауып қойдым. Және де, достар, рельспен түсесіңдер шахтаға, достар. Және менің үйіме келер болсақ, екі этажный дәу қылдырып тастадым. Ё-моё, сіздерге егер осы үй ұнап жатса, тіркеліңіздер, лайк басыңыздар. Міне, сіздерді таныстырып кетейін. Мынау менің жататын бөлмем. Осы жерде мен ұйықтаймын. Ал мына бөлмеге, білмеймін, мына бөлмеге заттар қойған жоқпын, достар, әлі. Осындай, короче, тағы бір жағын таныстырып кетейін. Мына бөлмеге де, мына бөлмеде, достар, мен бүкіл заттарым, сундуктағы бүкіл заттарым, короче. Мына жақтар, ойбай. Короче, сіздерге түсінікті болса, лайк басып кетіңіздер. Міне, алмаздар. Уже, достар, бізде төрт алмаз. А, достар, бағана біз тағы бір алмаз тауып едік, оны сундукқа лақтырып кеткенмен. Вау, міне, бес алмаз. Болды, достар, смело, достар, смело, достар. Енді, достар, біз алмазный ойбай, 15 алмаз бар, базар жоқ, достар. Бұл ешқандай творческийсіз, бұл таза выживание. Бізде золото бар. И бізде мына редстоундар тап қой, редстоун толып кетті мен, достар, просто толып кетті. И менің қару жарақтарым осындай. И, достар, келесіде біз железо толып тұр. Келесі видеода, достар, біз железный заттар жасаймыз. Ендеше, достар, мен қазір ұйықтап аламын. Ендеше, достар, бүгінгі видео соңына жетті. Тіркеліңіздер, лайк басыңыздар. Тіркелейік, давай.